Контрабандалық тауармен өзіміздің батыс Қазақстанда Ресей азаматы қолға түсті. Көрші елдің көлігін жол сақшылары Самара-Шымкент тас жолының бойында тоқтатқан. Газель автомобилін тексеру кезінде қапшықтардың ішінен 350 дана түлкі терісі табылды. Ресейлік азамат әлі еленбеген бұл терілерді Астраханнан Самараға жеткізбек болған. Алайда тиісті құжаттары түгел емес. Бұл түлкілерді ол шынымен Ресейден алып келе ме, әлде Қазақстан аумағынан атып алды ма? Оны тергеу анықтайды. Анығы, аңшылық маусым ақпанның 15-інде аяқталды. Енді даланың аң құсына мылтық кезеуге рұқсат жоқ. Бұл автокөлікті бүгін Орман атты жедел алдын алу профилактикалық шара өткізген кезде ұстадық. Шараның ең басты мақсаты заңсыз аң аулаушыларды ұстау, сонымен қатар мына терек кесушілерді ұстау.